Хабарымыз жалғастырамыз. Астана экономикалық форумына әлемнің ең беделді сарапшы саясаткерлері қатысады. Басты тақырып – ғаламдық қауіп-қатерлер және 21-ші ғасырдағы Қазақстан. Яғни жаңа дәуірдегі барлық жетістіктер, озық тәжірибелер және жоғары технологияның мүмкіндіктері туралы ақпараттар дәл осы жиында талқыланады. Ғаламдық даму үдерісінен қалмай дер кезінде тиісті шешімдер қабылдап отыру үшін осындай келелі кеңестердің берері мол. Президент жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты ұйымдастырған жиында сарапшы мамандар осындай ойларын айтты. Оның үстіне биыл өтетін Астана экономикалық форумына қатысатын шетелдік мамандар саны рекордтық көрсеткішке жетіп отыр. Олардың арасында Еуропа елдерін басқарған экс-президенттер де бар. Астана экономикалық форумы көптеген шетелдік жетекші мамандарды жинақтап, солардың ойларын, солардың келешектегі, болашақтағы әлемнің дамуына, әлемнің жаңа трендтеріне байланысты пікірлерін жинақтау болып табылады. Білесіздер, бұл форумда 500-ден аса эксперттер, сарапшылар жиналғалы отыр. Солардың ішінде бір-екеуін айта кетер болсақ, бұл Франция мемлекетінің бұрынғы президенті Франсуа Олланд сияқты ірі-ірі жетекші сарапшылар, жетекші жаңа әлемдік жетекшілер келеді деп күтіліп отыр.